Елімізде тіркелген барлық партиялар сайлауға қатысуға құқылы. Орталық сайлау комиссиясы 6 партияны тіркеген. Саяси ұйымдардың өкілдері біздің қаламызда да бар. Қазіргі кезде олардың 4-еуі өз үміткерлерін ұсынды. Бүгінде үміткерлерді тіркеу мерзімі аяқталуға жақын. Адал партиясынан 3 адам, ауыл 4 адам, Ақжол партиясы енді басында 16 берген, қазір 4 кісінің өздерінің өтініші бойынша алып жатыр, сонда 12 адам қатысады. Деген сөз, сосын Нұр Отан партиясынан 37 адам ұсынылды. Олар толық тексерілді. 10 желтоқсаннан үміткерлердің үгіт-насихат жұмыстары басталады. Осыған орай қалалық әкімшілік үгіт-насихат материалдарын ілетін жерді үміткерлердің сайлаушылармен кездесу өткізу үшін арнайы ғимараттарды белгілеген. Қалалық сайлау комиссиясының құрамында 149 учаскелік сайлау комиссиясы бар. Яғни 1044 адам сайлау науқанын ұйымдастырып өткізуге атсалысатын болады. Қазіргі талап бойынша олардың мүшелері жан-жақты дайындықтан өткен. Екінші жыл орталық сайлау комиссиясы осы барлық сайлауға қатысатын сайлау комиссия мүшелерін оқытуда. Өйткені заңды неғұрлым комиссия мүшелері жетік білетін болса, онда кемшіліктер аз болады деген сөз. Сол бағытта қазір еңбек етіп жатырмыз. Учаскелік сайлау комиссиялары 10 желтоқсаннан жұмысын бастайды. Зейнолла Қалымбекұлының айтуынша, президент сайлауында өңірімізге 800-ден астам бақылаушы келген. Алдағы саяси науқанға да шетелдік бақылаушылардың келуі мүмкін. Әр партия бір учаскелік комиссияға 3 адамнан бақылаушы қоюға құқылы. Вот. Енді қазір былтыр өткен президент сайлауында әсіресе бізде шетелдің бақылаушылары көп болды. Енді биыл қанша болатынын кім білсін? Енді оны орталық сайлау комиссиясы шешеді. Сайлаушылардың нақты саны сайлауға 20 күн қалғанда жарияланбақ. Қалалық сайлау комиссиясы төрағасының келтіруінше, мүмкіндігі шектеулі жандардың сайлау учаскесіне келіп, кедергісіз дауыс беруіне мүмкіндіктер жасау жұмыстары жүргізілуде. Рыскүл Мадвасова, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Апта ішінде Шығыс Қазақстан облысы бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 25-ші қаулысы шықты. Онда шектеу шараларының 17-ші желтоқсанға дейін ұзартылатындығы айтылған. Бұл туралы облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілі Талғат Тұңғышбаев баспасөз мәслихатында айтып берді. Ол алдымен облысымыздағы коронавирусқа байланысты эпидахуалға тоқталды. 1 қазан мен 1 желтоқсан аралығында облыс бойынша 166 мониторингтік топ 4202 рейд жүргізіп, 10375 нысан қамтылды. 1556 нысанда санитарлық талаптарды бұзу фактілері анықталған. Әкімшілік кодекстің 425 бабына сәйкес 1230 айыппұл салынған. Бүгінде шектеу және өзін-өзі оқшаулау режимін сақтай отырып, инфекцияның таралу тізбегін бұзуға мүмкіндік беретін алдын алу шаралары бойынша жұмысты жалғастыру өте маңызды. Атап өтерлігі облыстың сыртқы шекараларындағы кіріп шығуды бақылайтын санитарлық бекеттердің жұмысы әлі де жалғаспақ. Жаңа қаулыға сәйкес біраз жеңілдіктер жасалған. Фитнес орталықтар, моншалар мен сауналардың толтырылуы 50%-дан аспауы тиіс. Кітапханалар, мұражайлар жұмыс күндері қайта ашылады. Ғимараттардан тыс орналасқан мұз айдындарына киім ауыстыру және келушілерге арналған үй-жайларды жаба отырып жұмыс істеуіне рұқсат етіледі. Медицина орталықтары, тіс емханалары алдын ала жазылу бойынша жұмыс істейді. Эпидемиологиялық ахуалға сәйкес бизнес өкілдеріне қойылған шектеу шараларын жеңілдік жасалынды. Бұған соңғы шыққан қаулы дәлел. Осы қаулыға сәйкес бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің белгіленген санитарлық ережелерді, алгоритмдерді күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтай отырып, қоғамдық тамақтану объектілері, демалыс және мереке күндері қызметті тоқтатып, жұмыс режимі 7-ден 24 сағатқа дейін созылатын болады.
Бүгінде облыс аумағында майлы дақылдардың шамамен 66% өсіріледі және қайта өңдеу қуаттарының 23% орналасқан. Мұндай әлеуетті барынша пайдаланылуға болады және өңір экономикасына да пайдасы тимек. Бұл тұрғыда жаңа май зауытының құрылысы жергілікті агроөнеркәсіптік кешенді дамыту үшін маңызды. Ірі жобаны жүзеге асыру 2019 жылдың сәуір айында басталды. Бастапқы кезеңде бұл қомақты инвестиция, бірақ кейіннен олар өз нәтижелерін береді. Бірақ ең бастысы бұл ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін өндіріс көлемін сапалы арттыруға итермелейді. Бәсекелестік пайда болады. Тиісінше бағаның өсуі болады. Және ең алдымен бұл импортты алмастырады. Демек біз бір жағынан экспортқа бағдарланған компаниямыз, екінші жағынан импортты алмастыру болады. Облыс әкімінің орынбасары Ержан Нұрбаев кәсіпорынның өндірістік кезеңін қарап шығып, жүргізіліп жатқан жұмыстарды жоғары бағалады және бүгінгі таңда өңірде бірден екі зауыттың құрылысының жүргізіліп жатқандығына тоқталды. Бұл өңірдің ауыл шаруашылығы тауарларының өндірушілеріне күнбағыстың егіс алқаптарын бірнеше есеге артыруға мүмкіндік бермек. Шығыс Қазақстанның бүгінгі таңда күнбағыс өндірісі 66%. Біз бүкіл Қазақстанның күнбағысын өндіреміз. Ал өңдеу қуаты бойынша бізде бүгінде Қазақстан бойынша 23% бар. Осы екі зауыттың іске қосылуымен біз Қазақстан бойынша 50%-ды құрайтын боламыз. Жобаны келесі жылдың көктемінде аяқтау жоспарлануда. Сондай-ақ облыс әкімінің орынбасары Ержан Нұрбаев Сары базарында болып, онда салынып жатқан жолабан көтерме тарату орталығын көрді. Мұнда көкөністер мен тұрақтандыру қорының өнімдері сақталады. Ғимаратта мүмкіндігінше әр маусымның климаты ескерілген. Басты мақсат халыққа азық-түлікті делдалсыз сату. Негізгі мақсат ең алдымен ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге жағдай жасау. Өнімдерді бір жерден сату. Сатып алушы тікелей қосымша ақы сатып алуы үшін жасалуда. Ең бастысы ол өнімнің қаншалықты сапалы екендігін, қай жерде өндірілгенін көреді. Менің ойымша бұл өте дұрыс шешім. Біз өз кезегімізде мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетуіміз керек. Бұған қоса мұнда қонақ үй кешенінің кафетерий мен базардың құрылысы жүріп жатыр. Мал сою цехі мен зертханада іске қосылған. Көтерме тарату орталығы келесі жылы толықтай іске қосылады деп жоспарлануда. Облыс әкімінің орынбасары аталмыш нысанның болашағының зор екендігін атап өтті. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Самат Секенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. 20 жыл бойы Ертіс өзені арқылы өтетін кәріздік жүктердің жағдайы қала басшылығы мен жұртшылықтың алаңдаушылығын тудырып келді. Шынында да апат бола қалған жағдайда барлық ағын сулар трансшекаралық өзенге құйылып, ең үлкен экологиялық апат тудыруы мүмкін еді. Айта кетерлігі, 20 жыл ішінде инженерлік құрылымды қайта құру жобасы бірнеше рет қаралғанымен барлығында мәселе қаржының жоқтығына барып тірелетін. 2017 жылы облыс басшысы Даниал Ахметовтың қолдауының арқасында қаржыландыру мәселесі шешіліп, бюджеттен ақша бөлінді. Облыс әкімі Даниал Кенжетайұлы Ахметовтың қолдауымен қаржыландыру қарастырылған. 2017 жылы біз 1 миллиард 270 миллион теңге бөлдік. Мемлекеттік сатып алулар өткізілді. Соған сәйкес жеңімпаз анықталды. Бұл жобаны 2017 жылдың 90 айынан бастап, Өскемен компаниясы жүзеге асыра бастады. Келісім шарттық міндеттемелерге сәйкес, олар бүгін 30 қарашаға дейін нысанды аяқтаулары керек болған. Олар оны толығымен жобалық сметалық құжаттамаға сай аяқтады. Кәріз дюкерін салу жұмыстарына 165 адам мен 13-ке жуық арнайы техника жұмылдырылды. Сондай-ақ су үсті және су асты жұмыстарына су жолдары кәсіпорынның жер снарядтары мен теплоходтары тартылды. Мердігер ұйым өкілінің айтуынша, өзен ағысының қаттылығы жұмысты қиындатқан. Сонымен қатар құрылыс барысында өзен түбінің шайылуы ескеріліп, бекітілді. Заменено две нитки. Ертіс өзені арқылы өтетін құбырдың екі тармағы ауыстырылды. Кәріз диаметрі 720. Жобаны жүзеге асыру 18 айға есептелген. Біз оны мерзімінде орындадық. Ескі құбырды толық бөлшектеу жүргізілді. Жаңа траншея дайындалды. Ең қиын бөлігі Ертіс өзенінің арнасы болды. Бұл үлкен ағын. Барлығы салынғаннан кейін түбі бекітілді. Жаңа дюкердің құрылысына төзімді заманауи құбырлар қолданылды. Төтенше жағдайлар басқармасы өкілдерінің айтуынша, апаттық кәріз дюкерінің орнына жаңа құбыр салу күрделі мәселенің шешілуіне сеп болды. Завершена большая работа. Үлкен жұмыс аяқталды. Осылайша 20 жылдан астам уақыт күткен апаттық дюкерді жөндеу бойынша біздің қаламыздың мәселесі ғана емес, жөндеу жұмыстары да аяқталды. Біз экологиялық форматтағы трансшекаралық мәселені жаптық.
бүгін дүкерске қосылды. Оның жағдайын Семей су арнасы мекемесі қадағалайтын болады. Айта кетерлігі, инженерлік құрылыс қалаумағының өсіп келе жатқанын ескере отырып салынған. Енді жөнделген дүкер арқылы Қарағайлы жаңа шағын ауданын қосалғанда бүкіл оң жағалаудағы кәріз сулары өтпек. Эльмира Жүсінбек, Самат Секенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Бірінші желтоқсан Қазақстан халқы өзінің президентін сайлап, тәуелсіз еліміз үшін жаңа дәуір басталған күн ретінде тарихта қалды. Айтулы күні қаламызда үй кезегінде тұрған адамдарға пәтер берілді. Баспана кілттерін қала әкімі Ермак Сәлімов табыс етті. Егемен елдің аз уақытта қол жеткен жетістігі, әлеуметтік экономикалық өркендеу, халықаралық беделінің өсуі тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен тікелей байланысты. Олай болса, бір тұтас бірлігін көзінің қарашығындай сақтаған берекелі халқымыз өткенін мақтан тұтып, бүгінін нақты бағалап, және көз қарыспен ел дамуы жолында табанды қызмет жасайды деп зор сенім білдіремін. Бұл күні қоныс тойын атап өткендердің арасында көп балалы отбасылар, аз қамтылған азаматтар мен жетім балалары бар. Олардың кейбірі пәтер кезегін көптеген жылдар бойы күткен. Көптен күткен арманымыз орындалып, бүгін өте қуаныштымыз. Осында бізді қолдап жатқанына көп-көп рахмет. Рахмет айтам, осылай бізге үй беріп, қолдау көрсетіп жатқанына. Балаларымыз қуанышты, міне көп балалы ананың аттарынан рахмет айтам. Балалар үйінің түлегі Марина Панчуковскаяның үй кезегінде тұрғанына 10 жылдан асқан. Бірнеше жыл бойы пәтер жалдап келген оның қуанышында шегі жоқ. Бұл күні оған пәтер кілтімен қатар мердігер ұйым атынан теледидар тарту етілді. Хочу поблагодарить нашего акима. Баспана мәселесін шешкен үшін қала әкімі Ермак Сәлімовке алғыс айтамын. 2009 жылы жетім балалар санатында үй кезегіне тұрған болатынмын. Енді міне тұңғыш президент күні бізге пәтер беріліп жатыр. Алғысымызды білдіреміз, сондай-ақ теледидар бергендер үшін де рахмет айтамыз. Атап өтерлігі, бұл 9 қабатты жаңа үй биыл бой көтерген. Жылы да жайлы пәтерлер заманауи талаптарға сай. Жалпы биыл ағымдағы жылдың соңына дейін қаламызда 252 отбасы баспаналы болады деп жоспарланған. Олардың 125-і көп балалы отбасылар болса, 51-і балалар үйлерінің түлектері, сондай-ақ 76 аз қамтылған санаттағы адамдар. Рысқұм Адвасова, Елдар Рафик, Вайдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейлік Мейрамгүл Жанаспаева нөмірі 3-ші мектеп кешенінде орыс тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ береді. Еңбек жолын ауылдан бастаған педагогтың жалпы еңбек өтілі 27 жыл. Ол бала кезінен мұғалім болуды армандаған. Ұстаздық мамандықты таңдауына анасы ықпал еткен көрінеді. Ұстазды керемет құрметтеді. Содан өзі мен үлкен балалармын үйдегі, сен осы ұстаз болсаң деп мамам армандаған соң менде де сондай ой қалыптасты, мен басқа маманды даже ойлаған да жоқпын. Сол кішкентай кезімнен осы ұстаз болғандығына армандады. Встречайте, Мейрамгүл Жанаспаева, город Семей, лауреат премии «Учитель Казахстана 2020». Әрдайым осылай еңбегіңіз ақтала берсін. Қазақстан мұғалімі 2020 ұлттық байқауы былтырдан бастап қолға алынған. Биылғы шығармашылық сында 200-ден астам қатысушы бақтарын сынаған. Байқаудың мақсаты озық мұғалімдерді анықтау, қолдау және көтермелеу. Сондай-ақ елімізде педагог еңбегінің беделін арттыру. Байқауға еңбек өтілі 3 жылдан кем емес бастауыш және орта білім беру салаларының педагогтары қатысқан. Олар ағымдағы жылдың 1 мамыры мен 1 қыркүйек аралығында арнайы сайтта сауалнама толтырған. Онда педагогтың қоғамдық маңызы бар, әлеуметтік жұмыстарға қатысуы негізгі талаптардың бірі болды. Анкетаны толтырғанда ұстаз деген ұғымға не кіреді, сол ойлармен бөлісу керек болды. Сол туралы жаздым.
және өз тек қана сабақ берумен шектелмей, сабақтан тыс қандай шаралар ұйымдастырамыз мектепте, балалармен, ата-аналармен, жалпы қоғамды, қоғаммен қалай жұмыс істейміз, сол туралы жазу керек болатын, ол ең маңызды болып шықты. Атап өтерлігі Мейрамгүл Зарлыққанқызы бұған дейін қалалық облыстық байқауларда жеңімпаз атанған. Ұлттық байқауда үміткерлерді тәуелсіз қазылар алқасы іріктеген. Олардың арасында білім және ғылым министрлігінің ата-аналар қауымдастығының өкілдері, білім саласындағы тәуелсіз сарапшылар мен қоғам қайраткерлері енген. Жеңімпаз ұстаз ұйымдастырушылар атынан оқушыларға тәтті сыйлықтар таратты. Сондай-ақ түрлі шығармашылық байқауларда жеңімпаз атанып жүрген өнерпаз балаларға арналған әндер жинағын табыс етті. Жүзден жүйрік шыққан 10 педагог сертификатпен марапатталып, ақшалай сыйлық пен алтын құйма табыс етілген. Рыскүл Мадвасова, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Бірінші желтоқсан тұңғыш президент күніне орай тарихи өлкетану мұражайында да түрлі жұмыстар атқарылуда. Атап өтерлігі мұнда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Семейге сапары барысында түсірілген түрлі фотосуреттер мен құжаттар сақталған. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі Семеймен тығыз байланысты. Мұражай қорында сақталған жәдігерлер арқылы оның шығыс өңіріне жасаған сапарлары туралы жан-жақты мәлімет алуға болады. Арнайы бұрышта халық ақыны Шәкір Әбеновтың президентке бата берген сәті, Нұрсұлтан Назарбаевтың қаламыздағы түрлі кәсіпорындар мен Курчатовтағы ұлттық ядролық орталықта болған сәттері бейнеленген фотосуреттер лайықты орын алған. Тұңғыш президент күніне орай дайындалған бейнематериал онлайн түрде ұсынылмақ. Елбасының елімізге деген сіңірген еңбегі, осы 29 жыл тәуелсіздік жылдарындағы еліміздегі әр саладағы жаңағы жеткен жетістіктерді көрсету, Семей полигонының жабылуы туралы көптеген сіңірген еңбектері туралы құжаттар, содан кейін суреттерді қолдана отырып, біз жаңағы онлайн арқылы көпшілікке осындай бейне материал ұсынамыз. Атап өтерлігі қазіргі пандемия жағдайында музей саласында жаңа форматта жұмыс істеуге мүмкіндіктер пайда болған. Мұның келушілерге қызмет көрсетуде ешқандай бөгеті жоқ. Яғни жұмыстар онлайн тәртіпте атқарылуда. Онлайн экскурсиялар, лекциялар, кездесулер ұйымдастырылады. Өлкенің тарихы, мәдениеті, танымал тұлғалар мен жеке оқиғаларға қатысты сол саланың мамандарымен кездесулер, тікелей эфирдегі сұхбаттар өткізіледі. Музейдің жаңағы өзінің құрған жоспары сол бағытта жүріп жатыр, тек форматы ғана өзгерді. Әрине бұл бір жағынан музейдің қорын зерттеу, көптеген жаңағы осы музей қорындағы сирек басылымдарының тарихын зерттеуге көп бір жағынан мүмкіндік беріп отыр. Әрине біз келсеміз музейге келіп, көзбе көз жәдігерлерді көру, музей қабырғасын сезіну деген сияқты онлайн формат ондай мүмкіндік бермейді, оны еш нәрсемен салыстыруға келмейді. Дегенмен де осы жағдайда біз өз жұмысымызды сол бағытта жалғастырып жатырмыз. Қазір музейге келушілер саны күрт азайған десе де әрбір қызметкер қорды зерттеу, әр жәдігердің тарихын көпшілікке таныстыру мақсатында қызметтерін жалғастыруда. Олар республикалық санитарлық-эпидемиологиялық орталығы ұйымдастырған гигиеналық оқудан өтіп сертификат алған. Қазіргі кезде қызметкерлер санитарлық талаптарды қатаң сақтай отырып, алдын ала жасалған өтініштер бойынша қала тұрғындары мен қонақтарына қызмет көрсетеді. Яғни зал көлеміне байланысты бір экскурсия 10 адамнан артық болмауы керек. Қазір бізге музейге тапсырыс экскурсияларға, лекцияларға тапсырыс болған кезінде біз сол топтарды қабылдаймыз. Толық гигиеналық, санитарлық талаптарды сақтай отырып, қашықтықты сақтау 1.5 метр деген сияқты. Содан кейін әр адам маскада болу керек, шыққаннан кейін сол маскаларын жаңағы шешу керек. Шынар Садықованың келтіруінше, пандемия кезінде мұражай қызметкерлерінің шығармашылықпен айналысуына мүмкіндік туған. Сәуір айынан бері олардың 150-ден астам мақалалары түрлі мерзімді басылымдар мен ақпараттық сайттарда жарыққа шыққан. Рыскүл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.